сәрсай шағын ауданындағы үлкен проблемалық мәселенің күрмеуі шешілді. Бұған дейін елді мекендегі жалғыз мектепте 4 ауысымда оқып келген шәкірттер жаңа мектепке баратын болды. Оқушылар жаңа әрі жекеменшік білім ошағында 2 ауысымда оқып зейінін ашпақ. Ең бастысы бүгін осы Наурыз мерекесінің қарсаңында өзінің тұсауы кесіп ашылып жатқанына біз шексіз бақыттымыз деп айта аламыз. Ең бастысы осындай ұлыстың ұлы күні Наурыз қарсаңында ашылған Әл-Фараби ғұлама жекедара біздің азамат жекедара тұлға Әл-Фараби атындағы білім ұйымының өзінің бүгінгі күні ашылуы үлкен бір жақсылықтың нышаны деп білемін. Негізгі мақсат балаларды осындай 2 ауысымды да емес, кәдімгі бір ауысымда білім ұйымында білім алып, екінші ауысымда балаларымыз тәрбие дамыту жұмыстарымен оқыса, бізде білім сапасының артқан жолдары болар еді. 550 балаға лайықталған мектепке ғұлама ғалым Әл-Фарабидің есімі берілген. Оқу ордасында 1261 оқушы білім алса, 105 мұғалім жұмыс істейді. Білім ошағының әрбір кабинеті заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған. Бұрын біз 49-шы мектепте оқығанбыз. 49-шы мектепке жаяу баратынбыз. 49-шы мектеп өте алыс болатын. Және ол жақтан бару үшін бізге автобус қатынамайтын. Сол себепті біз жаяу барып, жаяу қайтып, қыстың күндері әбіржіп қайтатынбыз. Ал қазір жаңа мектебіміз өзімізге жақын, ыңғайлы жерде орналасқан. Сабақты өте жақсы береді, мұғалімдеріміз де жақсы кісілер. Маған жалпы жаңа мектеп өте қатты ұнады. Мектептің осы жерде орналасуы және мектеп құрылтайшысы Үсіпбеков Төлехан Үсіпбековичтің осы аймақтан салу мақсаты, бұл жерлерде мектеп жоқ, халық тығыз орналасқан, бала саны өте көп. Сол себептен де біліммен және осы жерде тұрғылықты халықтарды жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында осы мектепті салып, қазір жергілікті халықта және осы аймақтағы оқушыларда осы мектепке келіп, барлығымызды қуанышты білім беріп жұмыс істеп жатырмыз. Айтып өтейік, Шымкент қаласында 3 ауысымда оқитын 15 мектеп бар. Яғни білім ордаларындағы орын тапшылығы 56800-ді құрап отыр. Мәселені шешу үшін арнайы жол картасы құрылып, мектеп құрылысы қарқын алған. Биыл 32 білім беру ғимараты тұрғызылмақ. Аяулым Төреханқызы, Володя Соколов, Саят Асанханов, Нарньюс.